Астана көшелеріне жағылған арнайы хош иістендірілген қоспа жүргізушілердің наразылығын туғызуда. Реджува Сил деп аталатын минералды эмульсиялық бұл қоспа көліктерге жағылып кетпейтін көрінеді. Арнайы автокөлік жуу орындарына барып тазалағанның өзінде еш нәтиже жоқ. Осыдан бірнеше күн бұрын қалалық әкімдік көшелерді жаңарту мақсатында асфальтқа қара май жаққан. Шенділер осылайша елорда көшелерінің шыжыған аптап пен қытымыр аяздан қорғап, сапасын сақтауды көздеген. Айтуларынша, Қытай қоспасы жолдардың қолданыс мерзімін екі есеге ұзартуға мүмкіндік береді. Мен осы көлігімен келіп, осы арадан баламды детсаттан алам. Ал енді күнделік жүріп жүрген жол бүгін міне мынандай болып қалды жағдай. Енді бұны еш нәрсе ала алмайды. Тіпті көлемен де көрдік, басқа да көрдік. Машинаны қайта сырлайын ба, не істейім? Бұған енді жоғары жақта отырған біреулер жауап бере ме осыған істегенге? Мен жаңғыз емес шығармын, бұл қалада көп болу керек мұндай машиналар. Арома майларымен араластырылған қоспа әлі кеппеген, сондықтан көліктерге қара дақ болып жағылуда. Темір тұлпарларындағы мұндай кінәрәтті байқаған жүргізушілер әкімдікке шағымдануда. Сырлаудың ақысын төлеп бересіздер ме деген сауал тастаған. Бұл сауалды жергілікті билікке біз де жолдадық. Жауабын күтудеміз.